Сәлем YouTube тыңдармандарым. Бүгін сіздерге 60 жастағы кемпірдің жас жігітке ғашық болғаны туралы әңгіме айтамын. Кездесу. Шымкенттің ескі ауданында тар көшелердің бірінде орналасқан шағын 2 бөлмелі үй. Мария апай 60 жастағы әйел, бойы орташа, сәл семіздеу, шашы ақшыл сұр, бірақ әлі де бет әлпеті жұмсақ әрі мейірімді. Күйеуі 10 жыл бұрын қайтыс болған. Ұлы мен қызы Ресей мен Германияда тұрады. Телефон арқылы ғана хабарласады. Зейнетақысы аз, үй жөндеу керек, тамақ пісіруге, еден жууға қолы тимейді. Қоғамдық волонтерлік ұйымнан көмек сұраған. Бірінші келген волонтер Ерлан 25 жаста, бойы ұзын, иығы кең, спортпен айналысқанға ұқсайтын. Қара шашты, қара қабақты жігіт, университетте оқиды. Ақылы бөлімде ақша табу керек. Волонтерліктің артында ақша табу ойы бар. Есік қағылғанда Мария апай есікті ашып, жас жігітті көргенде сәл ұялды. «Келіңіз балам», деді дауысты дірілдеп. Ерлан үйге кіріп, бірден істі бастады. Ыдыс аяқты жуды, еден сүртті, дүкеннен әкелген нан мен сүтті тоңазытқа салды. Апай орындыққа отырып, жас жігіттің қимылын бақылады. Оның күшті қолдары, иығының бұлшық еттері, жейденің астынан көрінетін кеудесі ұзақ жылдар бойы бұндай көріністі ұмытқан еді. Кешке қарай Ерлан қайтпақ болды. Апай қалтасынан 5000 теңге шығарып, «Мынау саған балам, шаршадың ғой», деді. Ерлан алғашында бас тартпақ болды, бірақ апайдың көзіндегі жалынбайтын өкінішті көріп алып алды. «Келесі аптада тағы келемін», деді күліп. Есік жабылғанда Мария апайдың жүрегі біртүрлі соғып кетті. Алғашқы құлшыныс Ерланның екінші келуіне дейін Мария апайдың жүрегі бір апта бойы тыныш таппады. Ол әр күн таңертең тұрып, айна алдында ұзақ тұратын. Шашын тарап, бетіне аздап ұнтақ жағып, ескірген, бірақ әлі де әдемі көрінетін гүлді көйлегін киетін. Жас жігітке ұнасам екен, деп іштей тілейді. Зейнетақы алған күні дүкенге барып, жаңа шай, печенье, тіпті бір бөтелке қымбаттау коньяк алады. Ерлан ішер ме екен, деп ойлайды. Жексенбі күні кешке есік қағылды. Апай жүгіріп барып ашты. Ерланның жауыннан сәл ылғалданған курткамен тұр екен. Қолында дүкен қапшығы. «Апай, мен келдім. Сізге арнап жеміс әкелдім», деді күліп. Апайдың көзі жасаурап кетті. Олар ас үйге кірді. Ерлан алма мен бананды үстелге қойып, шай қайнатуға кірісті. Апай орындыққа отырып, жігіттің қимылын бақылады. Иығының бұлшық еттері жейденің астынан ойнап тұр. Қолдары ұзын әрі күшті. Саусақтары ұзын. Шай ішіп отырып сөйлескенде апайдың даусы сәл дірілдеп кетті. «Ерлан, сен неге волонтер болдың? Жассың ғой, жұмыс табуға болады». Ерлан күліп, «Ақша керек, апай. Университет арқылы. Ал мұнда жақсы адамдар кездеседі», деп апайдың көзіне қарады. Сол сәтте апайдың қолы үстелде тұрған шай шыны аяғына тиіп, Ерланның саусақтарына жабысты. Екеуі де бір сәт қозғалмады. Апайдың беті қызарып кетті. Ерлан баяу тұрып, апайдың артына келді. Екі қолын апайдың иығына қойып, жеңіл массаж жасай бастады. «Апай, сіз шаршап тұрсыз ғой, мен көмектесейін», деді даусы жұмсақ. Апайдың денесі ысып, тынысы тездеді. Ерланның саусақтары иығынан мойнына қарай жылжыды. Содан кейін құлағының артына тиіп жеңіл сипады. Көзін жұмып, еріксіз ыңырсып жіберді. «Қорықпаңыз, мен сізге жамандық жасамаймын», деп сыбырлады Ерлан. Ерлан ол апайдың орындығын бұрып алдына тұрды. Бір қолымен апайдың иегін көтеріп, көзіне қарады. Апайдың көзі жасқа толған, бірақ онда қорқыныш емес, ұзақ күткен құлшыныс бар еді. Ерлан баяу еңкейіп, апайдың ерніне жеңіл сүйді. Апайдың денесі дірілдеп, қолдары Ерланның беліне оралды. Ерлан апайдың ақырын көтеріп жатын бөлмеге апарды. Жарықты өшірмеді, тек шамды ғана жақты. Апайды төсекке отырғызып, алдына тізерледі. Көйлегінің түймелерін бір-бірден ағытып, ішіндегі жұмсақ, сәл салбыраған кеудесін ашты. Ерланның аузы апайдың мойнына түсті. Содан кейін төмен қарай жылжыды. Апайдың емізіктері қатты болып, Ерлан оларды ауызға салып жеңіл тістеді. Апайдың қолдары Ерланның шашынан ұстап ыңылдады.
Ерлан, құдайым-ау! Ерлан апайдың көйлегін толық шешіп іш киімімен қалдырды. Қолдары апайдың ішіне сандарына қарай жылжыды. Іш киімнің үстінен сипалап ылғалды сезінді. Апайдың аяқтары ашылып, денесі толқып кетті. Ерлан іш киімді баяу шешіп, апайдың ең нәзік жерін ашты. Саусақтарымен жеңіл сипап, содан кейін басын төмен түсіріп, тілін қолданды. Апайдың денесі доғаша бүгіліп, дауысын шығарып кетті. «Тоқтама, жалынбасам жалғастыр», деп жалынды апай. Ерлан ынтамен жалғастырды. Тілін, ернін, саусақтарын кезек қолданып апайдың шарықтатты. Апайдың қолдары көрпені жұлып, аяқтары дірілдеп, ләззаттың алғашқы толқыны келді. Денесі қатты қысылып, оргазмға жетті. Ұзақ жылдар бойы сезбеген күшті толқын. Көзіне жас ағып, Ерланды құшақтап алды. Ерлан апайдың маңдайынан сүйіп, «Жақсы болдыңыз ба?» деп сұрады. Апай басын изеп сөйлей алмай тұрды. Біраздан кейін қалтасынан 10 000 теңге шығарып, «Мынау саған, бірақ тек ақша үшін емес, тағы кел балам», деді даусы дірілдеп. Ерлан ақшаны алып, апайды тағы бір рет құшақтап кетті. Есік жабылғанда Мария апай төсекке жатып көзін жұмды. Денесінде әлі де ләззаттың қалдық толқындары жүріп жатты. Ол ұзақ уақыттан бері алғаш рет өзін әйел ретінде сезінді. Ал жүрегінде жаңа сезім, жас жігітке деген құлшыныс басталған еді. Жалғасы бар. Жалғасын көргілеріңіз келсе, тіркеліп лайк басып қолдап отырыңыздар.